курсқа қатысып, республикалық деңгейдегі стемпелендер деген атағым бар. Одан басқа Эдкранч академиясының халықаралық курсын оқып өттім. Сосын тестілеу орталығы Бакуден және Completed Budget Assessment Tools for Trainers деген Нидерландтың курсын өттім. Мен осындай курстардан өттім. Бүгін сіздерге модератор болған тұғым. Енді біздің бүгінгі сессиялық жұмысымыз мынандай 5 баяндамашымыз бар. Біз қазір цифрландыру емес, басқару философиясы өзгеріп жатқан кезеңде өмір сүріп жатырмыз. Жасанды интеллект тек құрал емес, ол шешім қабылдауды жеделдететін, педагогикалық процестерді талдауға көмектесетін, мұғалімнің уақытын үнемдейтін, басқаруды дәлел деректерге негіздейтін мүмкіндік. Біз бүгін теория емес, нақты тәжірибелерді көреміз. Әкімшілік процестерді автоматтандыру, вайб-кодинг арқылы жаңа мүмкіндіктер, тіл үйретудегі цифрлық синергия, жиі көмегімен шығармашылық процестер, дене тәрбиесіндегі цифрлық шешімдер, осындай мәселелерді қарастыратын боламыз. Біздің мақсатымыз жиі қолдану керек па деп айтады да, біреулер жиі қажет жоқ дейтіндер бар. Ал біз бүгін бұл сұраққа жауап бермейміз. Біз бүгін жиі қалай жүйелі, қауіпсіз, нәтижелі енгіземіз деген сұраққа бәріміз бірге жауап іздейтін боламыз. Алғашқы баяндамашымыз Ақтау қаласы Оңдасын атындағы 5-ші жалпы білім мектеп директорының орынбасары Жанжуменова Жанат Денисовна. Жанат, қасиетті ораза айымыз болсын, жұтаңызға дегендеріңізге салып, отбасыларыңызға енді мен аралас мектепте жұмыс жасағаннан кейін баяндамамды аралас мектеп болғаннан кейін рұқсатымды сұрап баяндамамды орыс тілінде жазған болатынмын. Автоматизация, административный процесс образовательной организации. Енді бұл жерде баяндамамыз 4 бетте жазылған, сіздердің уақыттарыңыз қалды оқымай-ақ деген теория. Ең бастысы Алтынсарин академиясының бекітілген әдістемелік нұсқалық хатты негізге аламыз. Сол әдістемелік нұсқалық хаттың негізінде ары қарай біздің мектепшілік құжаттарымыз шығады ғой. Топтан сағат санымыз шығады, сағат санынан кейін сосын кейін мұғалімдердің квалификациясымен расчет сұрақты шығады. Мен мысалы өзім статзавуш болғаннан кейін мектепте оқушылардың келу кетуі, сабақсы, ББЖМ деген нәрселерге жауаптымын. Өзімнің жұмысымды ыңғай ету үшін мен мысалы келесі платформаларды қолданамын. Енді GPT-чат деген бәріміз былтыр өзім мұғалім ретінде де, оқу орынбасар ретінде де категорияларында растадым. Сол кезде өздеріңіз білесіздер, баяғыда отырып алып санды жазып, диаграмма шығарып, бір доклад жазып сөйтетін едік. Былтыр мысалы менің жұмысым көпке жеңілдеді, бір 70-80%. Тек GPT-чаттың ішіне керекті, қажетті сандарды жаздым. Ол маған диаграммасын да жазып берді, баяндамамды да жазып берді, докладымды да жазып берді. Солай менің жұмысым жеңілдеді. GPT-чатты бәріміз де білеміз. Сосын кейін мысалы мектепте ауа райына байланысты сабақ болмайды дейміз. Немесе бірінші тоқсан аяқталды, екінші тоқсан күннің қысқаруына байланысты сабақтар 45 минуттан 40 минутқа өтсін деген бұйрық жазуымыз керек. Соның бәрін мысалы мынаның ішіне жазсаңыздар, өзі дайын бұйрықты шығарып береді. Тек ішіне жауапты мамандармен мектептің атын жазасыздар, өзгертіп шығара қоясыздар. Міне, бұйрықтың өтісін салып қойдым. Так, енді отчетқа келгенде, мына жерде әріптестеріміз отыр ғой, біледі. Мысалы отчет кезінде сынып жетекшіге тапсырма береміз, неше оқушы келді, нешеу кетті, сосын оның бәрі хатшымен барып сверка жасаймыз да. Енді мен биыл Google диск арқылы Google форма жасадым.
Google форманы мектепшілік чатқа салдым да, мысалы сынып жетекшілер әркім өзінің сыныбын таңдап алып, ішіне өзінің аты жөнін жазады да, 90 бойынша неше оқушы келді, неше оқушы кетті деп, осындай Google дискімен мынандай форма арқылы мұғалім де келмейді, сынып жетекші де мені іздемейді, онлайн телефондармен осы форманы толтырады. Мен мына жақтан базамды ашып аламын да, қате болса жекесіне шығып айтамын, қате жоқ болса отчетымды өңдеймін да қарай қалалық білім бөліміне тапсырамын. Міне, мына жерде өз шығатын сынып жетекшілердің аты жөні, оқушы саны, оның ішінде неше қыз, мына жерде сыныптың литерасымен шығып тұрады. Келесі ең үлкен күрделі бір қиын жұмыс болатын мен үшін сапа, пән бойынша сапа, неше хорошистіміз бар, неше отличнигіміз бар, пән бойынша неше үшіміз бар, неше екіміз бар деп, оны да биыл оқу жылынан бастап Google дискіге салдым. Мына жерде сыныптар жазылады, сыныптың литерасымен жазылады, оқушының саны жазылады, бұл саны өзгермейді, жаңағы защитасын қойып қойғанбыз. Ішінде үздіктер мен екпінділерін жазады, сосын бүкіл пән бойынша осы жерде сынып жетекші 5-4-3-2 дегендер жазып шығаттан, мына жерде уже менде автоматически бәрі шығып тұрады. Бұл базаны сосын кейін өзім аламын, тағы да маған пән мұғалімі де келмейді, сынып жетекші де келмейді. Осыны аламын да, жаңағы мектеп-еду кезекті ашып, 90 бітіп, бақ сақталғаннан кейін сол жерден тексеріп жаса қоямын. Осы маған ыңғайлы осы болды. Енді басқа мектептерде қалай екенін білмеймін, біз мектепте қағаз таратады, ол қағазды пән мұғалімі, сынып жетекші бағасын береді. Сосын сынып жетекші әкеліп маған тапсыратын еді. Биылғы оқу жылынан деп осы Google сыныптаны беріп қоямын, әркім өзінің пәнін ашады, сыныбын ашады, өзі автоматты түрде санайды, болды. Ешқандай басқа лишний не керек емес. Міне, сосын кейін қате болғанда программа өстіп қызыл не шығарып қояды. Мына жердің саны келмей тұр деп, мен тек сол жерді аша қоямын. Қалған дұрыс болса, сары немесе жасыл түспен бояп маған Google дискім сондай не беріп қояды. Енді жаңа ноу-хау деймін ба қояды, кімімізді бекітеміз ғой күнде. Кейде өзіміз сабағымыз болып қалады, жиналыс деп қалады, зерделеу дейді, сосын кейін пән мұғалімдері бізді іздеп жүрмеу үшін осындай телеграм бот арқылы проверка и утверждение КСП деген бір бот ұйымдастырып аштық, чат бот аштық. Мысалы, мына жерден бүйтіп маған пән мұғалімі несін жібереді, электронный түрін жібереді. Мен мына жерден оны жүктеп аламын, бүйтіп ашып бәрін қарап шығамын. Қарап шыққаннан кейін мынаны сосын ыңғайлы компьютер емес телефонмен жүрді, телефонда бәрімізде телеграм бар ғой, телеграмды ашып аламын да, міне қараймын, мына жерге жазамын, укажите ID дейді, мына жерге ID-имді жазамын да, мысалы принят болса принят деп басам, отказано болса отказано деп басам да, мына жерге не себеппен бұл кісіге мен отказать еттім, осы жерге жазамын, мысалы дескрипторыңызды қайтадан қараңыз, немесе сабақ мақсатыңыз сәйкес келмейді дейміз, принят болса принят дейміз. Осындай мынау телефон арқылы істеп алдым, скриншот жасап алдым, мына жерде экран мониторы жасап алдым, сосын мына жерде үшінші окошкасы мұғалімге қалай болып келіп тұрады. Мұғалім мысалы маған жібергеннен кейін КСП принят на обработку деп кісіге сообщение алып тұрады, сосын кейін принят, не принят деп, мен мына жерде екі не бойынша айдеу принято деп келеді, немесе не принято деп келеді. Осы биылғы өзімнің шығарып алған затым осы. КСП-ні келген зерделеуді, мысалы, қазір енді көбінде дейді ғой, жаңағы қағаз түрінде шығармаймыз дейді, электронный болсын дейді. Электронныйды қалай мен дәлелдеймін, мысалы, зерделеу керек қалады, немесе даладан адам келгенде, міне телеграм ботты ашамыз да, принято, не принято деп, өзім үшін мектепте сондай қылып өзімнің жасағаным. Осы мен сіздермен бөліскім келді. Аралас мектеп болғаннан кейін екіншісімен. Докладымды оқымай қояйын, әріптестер керек десеңіз, докладты группаның ішіне салып жіберейін. Көп сөз керек емес сияқты. Тек нақты өзім жұмысында
өзегі туралы айттыңыз ғой, негізі. Иә, өзі міне жаңағы Google дискімен осы ТСП-ні бекіту үшін осы чат-бот. Рахмет, әріптес. Жақсы, рахмет. Өте практикалық маңызды болды. Әріптестер, бір-екі сұрақ болса қоюға болады. Қайда? Жоқ, отчеттарға қандай логин пароль керек? Тек өзіңіздің Google аккаунтыңызға кіресіз, сол жерден форманы создавать етесіз де, әріптестеріңізге редактор ретінде ссылка жібересіз. Әріптесім отыр, жас маман Нұрсұлтан дейтін, мысалы, ыңғайлы. Я Нұрсұлтан қағаз түрінде емес, тек телефон арқылы жүріп келе жатып санның бәрін енгізуге. Нені? Google дискіге кіріп көрсетейін ба? Мына жерде қазір маған доступ берсе, бола ма апай? Google дискін ашып көрсетіп берсеңіз дейді. Не керек емес? Осы қағазды сақтап бересіз ба? Или енді жақында соның біреуінде ер бала келіп сабамай сол кезде келіп мектепке сосын бажырады не деген мен білген ұстауы бір кезде одан болмайды ғой алаңның алдында енді өзім ақбосын ақталмайды ақталушылық бар қайтарында мен баланың нәрселерді сұрап сосын маған айтты сіздің мектебіңізде жаңағы завуштарыңыздың өзінің текстор арнайы күштері болатын болса олар тек сонымен ғана сіздің жаңағы өміріңізді бекіте алатын болса ол жаңағы болады. иә, электронный ключ болу керек, бірақ мына телеграм-ботқа мен өзім информатикпін, отырдым. Әлі де электронный цифровой ключпен бекіту үшін кішкентай отыру керек екен. Ол ертеңгі жазғы каникулда болмаса қазір қиындау. Енді сіз айтып тұрсыз ғой, жаңағы мейрамада келіп сабағыма деп. Мысалы, жаңа ашып жоқ, ана менің көрсеттім ғой жаңа сізге видео, сол жерде мына PDF-та қабылдайды, Word түрінде де қабылдайды, сол жерде пән мұғалімінің аты жөнін сұрап, қай сынып, күні, бәрі сол жерде жазып тұрады ғой. Тек соны енді мектеп болғаннан кейін сөйтіп дәлелдеп бекітуге болады деп ойлаймыз. Болады. Жақсы, рахмет. Біраз әріптестер келесі баяндамаға көшейік. Келесі спикер Мұнайлаудағы бірінші жалпы мемлекеттік қазақ тілі әдебиетінің мұғалімі Тасқынбай Маусымжан Берікқызы. Тақырыбы жасанды интеллект дәуіріндегі мұғалім көмекші бөлімі. Бүгінгі педагогтың контент қолдану және цифрлық ортада жаңа шешімдер болғанда педагогтың шығармашылық әлеуметтік ақпараттық жаңа бағыт Маусымжан бастаймыз. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Менің тақырыбым жаңа айтып өткендей байт кодинг туралы естулеріңіз бар ма? Жалпы бұл соңғы жылдары танымал болып келе жатқан әдіс деп айтсақ болады. Барлық тек қана қазақ тілі әдебиеті емес, барлық сабақта қолдануға болады, ойын ұйымдастыруға болады, кері байланыс жасауға болады, сабақты бағалауға болады, түрлі етіп қолдануға болады. Жалпы код арқылы жасалады, бұл бағдарламаның заманауи түрі. Бірақ бұрын кодтарды арнайы IT мамандар жазатын болса, қазір бұны бізге жасанды интеллект жазып береді. Яғни бұл жерде біз басымызды ауыртып, басымызды қатырмаймыз, тек қана өзіміздің қиялымызды іске қосамыз. Өзіміздің байымызды, яғни не қалаймыз, соны ғана жазамыз. Артық ештеңе жазудың қажеті жоқ. Тақырыпты және қалай керек екендігін жазамыз. Одан кейін бұл не істей алады. Байт-кодинг адамға көптеген мүмкіндіктер береді. Біріншіден, көп платформаларға кірген кезде, промпт жазатын кезде орысша немесе ағылшынша жазамыз, иә? Бұл жерде оған маңызды емес, қазақша да, орысша да, ағылшынша да жаза беруге болады. Жылдан, яғни
арнайы кодтарды жаттатудың қажеті жоқ, бізге жасанды интеллект жазып беретін болғандықтан 10 минуттың ішінде жасап тастауға болады. Сосын бір жері ұнамай тұрса, бірден жөндеуге, өзгертуге болады. Яғни маған мына жерді өзгертіп бер деп айтсақ, өзгертіп береді. Енді қалай жасаймыз? Қазір мен онлайн қазір көрсететін боламын практика жүзінде. Негізі 3 тәсілі бар. Ең бірінші тәсілі ChatGPT арқылы жасаймыз. Мысалы, тақырыпты айтып, сол туралы ақпаратты береміз. Сабақтың мақсатын жазып, осыған тапсырма жасап бер деп. Сосын интерактивті ойынның HTML кодын жазып бер деп айтамыз. Бұл жердегі ең маңызды нәрсе. Сосын бізге HTML кодтарды жазып береді әртүрлі қылып. Сол кодты қателік етіп, онлайн сайтына апарып, сол жерден жүктеп сақтап аламыз. Бұл жерде біз қалай шыққанын көре алмаймыз, сақтағаннан кейін барып көреміз. Ал екінші нұсқасы Gemini арқылы жасаймыз. Gemini'да біз оны қалай жасағанымызды көзбен көріп отырамыз. Ұнамаса бірден өзгертеміз де, содан кейін барып сақтаймыз. Ең тиімді түрі осы Gemini. Қазір осы бойынша жасайтын боламыз. Gemini'ді бәріміз білетін шығарсыздар, поисковикке жазасыздар. Бірінші болып шыққанға кіреміз. Кірдік. Бұл жерде біз мен алдыма дайындап қойдым. Инструментідан Canvas дегенді таңдаймыз. Одан кейін егер платный версиясы думающийға қоямыз. Бесплатный версия сіздерде егер платный болса, проммен жасай берсеңіздер бар. Яғни бұл жерде ойланып, асықпай жауап береді думающийға қойсақ. Егер быстрыға қойсақ, қалай болса солай жасауы мүмкін. Енді мысалы мен әдебиеттен жазайын. Оралхан Бөкейдің 60 сынып өтіп жатқан тақырып қазір. Жусан есі шығармасы бойынша интерактивті ойын жасап берді. Торттайым дер ақпазатты жазайын деп жатыр. Бойынша интерактивті ойын жасап дұрыс жауаптар. Жасыл, қателі бастар. Қызыл, сосын әдемі етіп анимацияның жазылы жібереді. Осы бізде Python коды деп аталады, қазір жазылады. HTML коды. Мына бүтін керек қазір жазып болған. Соңына дейін күтеміз. Енді дайын болды. Сұрақтарды дайындап береді осылай. Жасыл жауаппен бөлінеді. Тамаша, дұрыс болды. Тақшанада ақбозат менесін қойды. Састағанын тамаша дұрыс. Биіктен ұлуға бара алмадым.
Қате жауап беріп иә? Қызыл болды. Топтар қандай үйге болды? Осылай қайта бастау, енді біз бұны қалай сақтап аламыз өзімізге? Сабақта балаларға қалай көрсетеміз? Соны ол үшін позицияны басып, сілтемесін копировать етіп алып, веб WhatsApp-пен немесе почтамен веб экранда көрсете береміз. Бұл бірінші нұсқа. Кейбір кабинеттерде интернет ұстамай, немесе кірмей қалуы мүмкін. Сол кезде біз бұл жердегі позицияның астында копировать контент дегенді басамыз. Яғни мына кодтың бәрі копировать етіп алынды. Одан кейін біз оны онлайн қайтып батарамыз. Бірінші шығады. Дәл осындай бет шығады. Мына жерде өзінің кодтары тұрады, бұны өшіріп тастаймыз. Сосын мен өзімнің кодымды ұстап кетемін. Сосын мына жерде екінші тұрған, сонымен сохранить етеміз. Сосын нүкте қойып міндетті түрде HTML деп жазу керекпіз. Басып сақтаймыз. Сосын загрузкаға түсетін. Сосын, ашынаға болды. Браузерді қайтып. Мына жерден жазсам болады. Неге? Ашылмай тұр. Мына жерге басқа нәрселерді жазуға болады. Маған сенің тоның ұнамайды, сұрақты өзгерт, пән мұғалімі деп менің атымды жазып қой деген сияқты кез келген нәрсені айта берсек болады. Сосын анау қазір хит болып жатқан арқан тартыс, бәйге деген танылып жатыр ғой TikTokта. Соның барлығы осымен жасалады. Мысалы арқан тартысты жасайтын болсаңыздар, арқан тартыстың сілтемесін, суретін интернеттен алып сілтемесін қоясыздар. Осы сілтемедегі суретті пайдалана отырып жаса дейсіздер. Дұрыс қою керек. Енді ашылды. Загрузкада тұр, мына неде. Загрузкада тұр, осыны почтаға немесе WhatsApp-қа жіберіп алып, веб экранға жүктеп алып аша береміз. Балдар сосын экранға шығып, экраннан жауап береді. Осы. Әртүрлі бұл пайдалана бересіз. Бұл жерде сіздердің қиялыңыз, мынау тек жасанды интеллекттің ғана жасап бергені ғой. Мен осындай фонда немесе ұяшықтар таңдау арқылы тақтаға екі оқушы қатар шығып орындасын, бір-бірімен жарыссын деп жасауға болады. Мысалы,
алдыңғыларын көрсетейін. Салықтарды сан бір екеуі. Мысалы, мынау ат жарыстікі. Ат жарысы. Бір жасап алып, сосын дайындап қоясыз да, мысалы, екі бала қатарға шығады, тақтан сосын белгілейсіз. Соңында. Секунд қоюға болады, команданың атын жазатын қоюға болады. Барлығы ол өзіңіздің қиялыңызға байланысты орын бересіздер. Аттар жайлы отыра ұйымдастыруға байланысты мен ноутбуктан ашып отырғаннан кейін тақтада балалар өзі белгілейді. Екінші команда жеңді деп көрсетеді. Айта бастады. Опайым, бірінші команда 4 ұпай, екінші команда 5 ұпай. Опайым, қос деп айтсаңыз қосады. Әртүрлі өсекеді. Мынау осы ChatGPT-мен жасалатын арада жинегімен жасау көріп отырасыздар. Суреттердің сілтемесін қоясыздар. Жақсы болма. Рахмет, керемет. Педагогтың шығармашылық әлеуетін өте жақсы атамаға екен. Әстемелік бірлестіктер жұмыстарды серіктер алып есептейміз, да? Жақсы, рахмет. Ал сұрақ жоқ қой, да? Онда келесі баяндамашыны шақырайық. Жақсы, онда келесі біздің баяндамашымыз спикеріміз. Креатив пен технологияны. Сенің төсі келесі тәжірибе Ақтау қаласы 33 жауапты мектептің көркем еңбек сіңірген мұғалімі Жабаева Маржан Нұрымованың тақырыбы жасап еңбек және цифрлы ақпараттандыру көмегімен кәсіби дизайн әзірлеу деген. Бұл жасанды интеллекттегі гуманитар басқару саласында емес, қолданбалы өнерде де тиімді екенін көрсететін мысал. Сөз кезегі Маржан сенде. Құрметті әріптестер, қош келдіңіздер. Бәріңізге де көктемді мереке көңіл күй сыйлаймын. Менің тақырыбым жасанды интеллект және цифрлық автоматтандыру көмегімен кесте дизайн әзірлеу және автоматты кестелік төгетін машинаны орындау. Енді бұл жерде өзекті мәселені айтатын болсақ, мысалы, қазір қарқынды жаңа мектептерде автоматты тігін машиналар келіп жатыр, бірақ сондықтан көптеген мұғалімдердің, оқушылардың қызығушылығы артып жатыр. Мына осы тігін машина қалай біледі деген сияқты. Бұл жерде тек қана көркем еңбек пәні мұғалімі ғана білуі міндетті емес. Кез келген адамның қызығушылығы бар болса, сол адам да орындай алады. Енді әр мұғалімнің, кез келген адамның өзі сұрақ туындайды, мына тігін машина қалай қолданылады деген. Бұл сұрақ маған 10 жыл бұрын келген. Себебі анам 10 жыл бұрын маған осындай тігін машина маған сыйлыққа ұсынған болатын. Ол уақытта цифрлы дамыған 10 жыл бұрын басталды ғой. Сол уақыттарда сол машина менің алдыма келген кезде менде де сондай сұрақ туындады. Сол кезде сол тігін машинаны мен қалай тігемін деп жан-жақты іздестіргенде ондай ақпараттар болған жоқ. Сондықтан маған қазір көз толға қол батыр демекші, мен сол тігін машинаны жан-жақты іздеп өзім жаңағы қолға алып тігіп үйренген болатын. Бірақ тігін машинада өзінің автоматически ішінде әртүрлі өзінен келген ғана суреттері, эскиздері ғана бар. Тек зона комфортта деп айтады ғой, соның ішінде ғана барды.
мысалы өзіңнің жасаған идеальный дизайныңды жасағың келеді, бірақ кеңістікке шыға алмайсың. Сондай маған сол уақытта да сондай сұрақ жаңағы сондай қиындықтар болды өзекті. Енді қазір маған мен сол 10 жылдан кейін тағы да сол тігін машина менің алдыма келді. Сол уақытта ол сұрақ бұрынғы жауабы болмай қалған сұрақ тағы алдыма қайта айналып келді да. Сонда маған менің досым осы жасанды интеллект болды. Осы тігін машинаны суретке түсіру арқылы сол жасанды интеллекттен сұрадым, жаңағы ChatGPT-ден сұрадым. Мына машина қандай бағдарламаны оқиды? Маған бағдарлама керек, мен өзім дизайнымды жасауым керек. Сол үшін маған автоматически маған неше түрлі бағдарламаларды шығарып берді. Мына бағдарлама ақылы, мына бағдарлама оқушыларға үйрену үшін қолайлы деген сияқты. Қолайлы деген сияқты. Бұл сол бағдарламаның ішінде мен стиш деген тегін бағдарламаны жүктеп алдым. Енді бұл бағдарламада мен қалай үйренемін дегенде маған автоматически жасанды интеллект бәрін жазып берді. Сен мынаны бас, ананы орында деген сияқты. Содан мен стиш деген бағдарламаны жүктеп алып, сол бағдарламада дизайнымды жасадым. Бірінші ең алдымен өзімнің қалаған, мысалы, мына қызға тақтың суретін интернеттен тауып алдым. Мысалы, мына сурет артында әртүрлі фондар болады, соларды алып тастауым керек, тағы жүруім керек іздеп. Сондықтан жасанды интеллект маған осыны көмектестіріп, артқы фонын алып тастады деген сияқты. Содан кейін бұл машина қалай оқиды дегенде мына форматты көрсетіп берді. Мысалы, Word-тағына біз PDF-ке аударамыз ғой. Дәл сол сияқты бұл жаңағы JPEG форматты бұл жаңағы мына жерде, мысалы, сіздің алдыңызда қандай машиналар бар, мысалы, менің алдымда қазір, мен бұрын өзімде жануым бол. Одан кейін қазір мен алдыма келіп отырған Бернетте деген, мысалы, сол Бернетте деген тігін машинада мен қолданған кезде қандай форматта сақтау керек, сізді жаңағы PDF-ке файлды ашқан кезде сақтау үшін көрінеді ғой, сол кезде дәл сол сияқты бұл жерде де солай көрінеді екен, сақталыпты, экспо деп сақтайды екен. Сол уақытта автоматқа жаңағы автоматически аударылады екен экспортқа да. Содан кейін мен сол тігін машинаны бастап кеттім. Одан кейін өзімнің дизайнымды жасап, солай ары қарай орындадым. Мен қысқаша бір уақыттың тығыздығына байланысты мен видеоролик дайындап келдім. Соны көрсетіп кетейін. Бұл жерде бір оқушыны шақырып алып, үйрету мақсатында үйретіп, дизайнды қалай жасау жолын көрсетіп, одан кейін қалай басқаруды үйрендім. Мысалы, әр сыныпта, әр мұғалім осылай өзі үйреніп алып, оқушыға үйретсе, келесі оқушы өздері жасап, осындай біздің мектебімізде тренд болды. Мысалы, алғашқы көктем мерекесі осындай галстукты дайындап, осы көріністі осындай жасап үйренді. Енді біз бұл дизайнды қалай жасаймыз деген ой болып тұрған шығар сіздерде. Жаңа программаны қалай орнатамыз, оның бәрін дайындап қойған, бірақ телеграм каналын ашып қойдым. Қазір соны көрсетейін. Мына жерде QR-код қойып отырмын, мына жерде. Мына QR-кодты, қалай QR-кодты
дизайнды қалай жасау, сосын баталаманы қалай жүктеу, бәрі сол торда ішінде баталама. Осы телеграм арқылы кіресіздер. Қабылдап осының ішінде барлығы салынған. Егер түсінбеген болып жатса, жекеге шығуға болады. Соны үйреніп алуға болады. Сосын қазір өзімнің қысқаша видеоны көрсетіп кетейін, қалай орындап жатқанына бар. Соны бәріміз жасадық ғой. Мен өзімнің практикада жүргізген көрсетейін. Жүйе арқылы біз енді қауіпсіздік ережені ең алдымен көрсетеміз балаларға. Бүгін біз тігін машинасымен, әсіресе кесте тігу машиналары, қауіпсіз жұмыс істеу ережелерін бірге қарастырамыз. Бұл ережелерді сақтасаңыздар, жұмысыңыз қауіпсіз әрі жағымды болады. Артық затын инелерді стол үстінен алып тастаңыз. Шаш машинаға түсіп кетпеу үшін шашыңызды жинаңыз. Киіміңізді реттеңіз. Жиындық. Осы жасанды, кроп деген жасанды интеллект арқылы жасадым. Бұл жерде жаңағы чат-GPT жүрмейді деп жүрмейді. Кроптың өзіне жазамыз да. Промпт жазған уақытта бұл автоматически сценарий көрсетеді. Сол арқылы кроптың жаңағы видеосын курастыру арқылы бізге енді балалардың назарын аударуымыз ғой бір фокусқа. Бұлар біз айтқанмен олар тыңдамайды. Олардың қазір жасанды интеллект қарап отырады. Сондықтан сол арқылы жасап, балаларды қызықтыру арқылы жасаймыз. Енді өзімнің соңғы практикамды көрсетіп кетейін. Мынау енді аяқталып қалған уақытта, бастаған уақытын бір көрсетіп кетейін. Тастауды. Tez жүргізетін. Мына жерден бастайын. Мына жерде кірдің машина тұрған жерде, мынау осы машинаның ішіне келген байындарға сол онда екі блоктан тұратын. Біз өзіміз компьютерде орындаймыз ғой, дәл сол сияқты жерде кнопканы басып орындап жатырсыз. Тек кесте деген әріптерді жазады. Бөлек тігетін жаңағы былай қарапайым тігін машиналар бұл арнайы кестелеп көп қана тігеді. Біз мысалы автокөлікті, мысалы механика автоматты бөлінеді ғой, дәл сол сияқты бұл жерде кәдімгі автоматты өзі автоматты түрде орындайды. Құйып алған дизайн эскизіңізді соны орындауы керек. Сондықтан мен бірінші мына жерден пайыздан шығып кетемін. Мен енді өзім дизайнымды қосу үшін міне флешкаға құйып алғанды осылай қосамын. Флешканы қосып соны ары қарай жаңағы мына жерге қараймын. Мына жерде флешка қосылды деп көрініп тұр. Соны басамын. Кешегі орналастырған қызғалдақ көрінеді. Қызғалдақ көрініп отырған.
бөлімді бұл жерде қызметті көріп бастаймыз. Старты басамыз. Бұл жерде бұл тігін машина жіпті дұрыс таңдай жүру керек. Мысалы, оқушылар жіп алып келеді ғой. Ол жіптің оқушыларға арналған жіп бұл. Ана үзілуге арналған, бұлар үзе алмайды ғой. Ана мықты жіптер қолы кіріп кетуі мүмкін. Сол үшін үзілуге арналған жіп. Ондай жіптерді қолданбайсыз да. Соны ескертіп кетеді. Бұл жерде 22 минутта келеді. Мысалы, бұл есеп арқылы да жасауға болады. Мысалы, мына ішкі қалтақта 11 минутта тіксе, жапырағы 11 минутта қалтақ, сол арқылы түстерді жасыл түрде ауыстыруға болады. Жасыл жапырақты тігетін кезде, осы ішкі қалтақты тігіп болған кезде, тұстарды басып, тоқтап қойып, мына жерде жіпті ауыстыру. Иә, өзіңіз қалаған дизайныңызды қосуға болады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз бар ма? Психологиялық жасанды шығармашылық азайта ма? Жасанды шығармашылық азайта ма? Бөлім қорғанда ол шығармашылық азайтады. Бізді басқарып кетеді. Маған 10 жыл бұрынғы сұрағыма жауап берді. Мен қазір кәдімгі өзімді күшті сезімімді жаңағы кәдімгі дизайнды жасап, осындай мен қызы оқушыларына қызығушылық артты. Мына бір оқушыға жасап бердім, уже келесі оқушы үйренгісі келіп маған келеді. Сосын мысалы сіздерді пән мұғалімі тек міндетті көркем еңбек емес, сынып жетекшілерді мысалы өзіңіз үйреніп алып бір оқушыға үйретсең, келесі оқушы алып ары қарай алып кетіп өздері тігіп дайындап алады да сол үшін. Цифрлық денсаулық паркына береміз. Ақтау қаласының 26 жалпы бұл жасанды интеллект қауіпсіздік техника және сапалы нәтиже қамтамасыз ететін жаңа мүмкіндігі. Қайсыз кім ама? Жақсы, құрметті әріптестер, қайырлы күн. Барлықтарыңызға ұстап жатқан оразаларыңыз қабыл болсын. Алда келе жатқан алғыс айту мерекесі келе жатыр. Бәріміз кездестеріне алғысым шексіз. Яғни осы өрлеуге спикер болып бұйырған екен. Сол енді ары жалғастырайын. Мен өзім дене шынықтыру пәні мұғалімімін және сонымен бірге 26 мектепте оқушы жөніндегі орынбасар қызметінде атқарамын. Бұл жерде енді дене шынықтыру деген кезде біз қалай ойлаймыз? Біз яғни жаңағы дене шынықтыру сабағы оңай деп ойлайды. Барлығында яғни сіз деп айтады. Жоқ, керісінше дене шынықтыру сабағы ең қиын сабақ. Басқа пәндерге, негізгі пәндерге қарағанда ең қиын сабақ. Ол жерде енді қараңыздар, дене шынықтыру сабағына жидің қандай қатысы бар деген сияқты сұрақтар сіздерге туындап отырған болар. Көбінесе енді дене шынықтыру пәнінде ер адамдар, ер азаматтар жұмыс жасайды. Ол жерде яғни басым бөлігі. Сол себептен ол кісілерде енді жиді қолдану үлкен қазір актуальный бізде проблема. Біріншіден яғни бізде спорт залда пән мұғалімдер сияқты мынандай акт, яғни бізде интерактивный доска ол жерде мысалы бірінде бар, бірінде жоқ деген сияқты спорт залдарының көбінде 99%-ында жоқ деп айтуға болады.
Енді дене шынықтыру сабағында ойлап қараңыз, спорт зал үлкен, 25 оқушы алдымызда тұр. 25 оқушыны, яғни бір сабақтың үстінде мұғалім, яғни оны қалай өзіне қаратып, оған барлық жаттығуды, сол күнгі берілген, мысалы тақырып бойынша берілген тапсырманы орындату өте қиын шаруа. Оны яғни тек қана пән мұғалімдері, сол дінеден беретін мұғалімдер ғана сезінеді. Енді бұл жерде қараңыздар, бұл жерде менің яғни бүгінгі алған платформам iRepeat яғни платформасы, бұл Canva программасы арқылы, бағдарламасы арқылы жасалды. Яғни бұл жерде дене жаттығуларын саналы орындауға үйрететін цифрлық шешім деген тақырыпта яғни алып отырмын. Бізде дене шынықтыру сабағында ең алдымен біз яғни дене қыздыру, жаңағы дене жаттығуларынан сабағымызды бастаймыз. Сол кезде 25 оқушыны бір мезетте үлкен спорт залдың ішінде жаттығу жасатып, оны бақылап, оны сол жерде яғни қарау, ол бір мұғалімге қиындық тудырады. Кішкентай кабинет, пән мұғалімдеріне арналған осындай кабинеттің ішінде бір орында қимылдамай отырған баланы сабақ берумен, ал спорт залға шығып, кеңістіктегі, яғни жаңағы өздерін еркін сезінетін аудиторияға шыққан кезде алдымызға келген балаға сабақ беру бізге қиындық тудырып жатады. Сол кезде мен яғни осы жаңа дене шынықтыру сабағында әр балаға жеке жаттығуды қалай орындатсақ болады, оның дұрыс орындағанын қалай, яғни жаңағы мен өзім бақылап қарай аламын деген ол маған сұрақ пайда болды. Сол кезде осы яғни iRepeat жаңағы платформасын құруға маған септігін сол сұрағын тигізді деп айта аламын. Бұл жерде енді басты проблемамыз біздің дене шынықтыру сабағында жаңағы білім алушыларымыз жаттығуды толық, яғни бір бала мысалы жаттығуды жақсы орындайды, ал екінші бала қиналады, үшінші бала мүлдем ол жаттығуды сезінбейді. Жасап тұрған жаттығуының не жаттығу екенін, қай бұлшық етіне, яғни оның жаңағы өзіне пайдалы екенін, денесінің қай мүшесіне ол жаттығу пайдалы екенін білмейді. Қазіргі бізде гаджет, яғни неге жаңағы тәуелді болған заманда дене шынықтырудан балалардың денесінің мына қалай жаңағы физикалық тұрғыдан біздің денеміздің дамып жатқанын сырт көзден қарап кей кезде қынжыламын. Себебі бізде балалардың барлығы қазір бүкірейтіні, мойын, бұлшық еттеріміз, яғни жаңағы сүйектеріміздің орналасуында да уже жаңағы не бар, ауытқушылықтары бар. Себебі балалар үнемі телефонда отырғаннан, мына бізде орысша айтқанда холка дейміз ғой, сол холка сияқты кішкентай жаңағы 2-ші класс, 3-ші класс, 4-ші класстан бастаған балалардың барлығында уже сондай бізде өзгерістер байқалады. Сол себептен балаларға біз алдымызға келген кезде дене жаттығуын дұрыс орындап, және сонымен бірге ол өзіне денесіне пайдалы болуын сол қамтуға тырысады. Енді шешімге келетін болсақ, мына жерде iRepeat платформасының негізіндегі артықшылықтарын айтып кетейін. Бұл жерде цифрлық модель арқылы жаттығуларды көрсету, жеке орындау, уақыты мен нәтижесін тіркеу және автоматты бағалау жүреді. Бізде денеге бағалау жоқ, бірақ осы балалардың денеге қызығушылығын арттыру, қазір платформаны көрсетемін, сол кезде көресіздер. Бала қызығады, яғни өзіне мен мынандай бал алдым деп, денеде енді бал жоқ қой бізде, ал бірақ бала ана жерде өзінің балын көрген кезде, жаттығуды жасаған кездегі орындаған жаттығуына естиді, бала мәз болады, мен 40 бал алдым, мен 50 бал алдым деп, ана нені естігенде бала ары қарай жасауға құлшынысы ашылады. Келесі сабаққа қызығушылығын яғни тудырады. Сонымен бірге дене шынықтыру сабағына барлық мектепте ол проблема дене шынықтыруға форма әкелмейді. Яғни ұмытып кеттім дейді, сылтау көп айтатын бала. Бәрімізде шындық па сол, бәр мектепте ол кездесіп жатқан жағдай. Ал осы платформаны қолдану арқылы біз балаларды, яғни сабағымызға қызығушылығын яғни арттыра аламыз. Сонымен бірге 4-ші, яғни мотивация мен ойын элементтері айтып кеттім, және 5-ші чат-бот арқылы қолдау яғни болады. Бұл жерде енді міне шешім платформамды міне QR-кодқа өтіп өздеріңіз кірсеңіздер болады. Осы платформаны жасап тұрған платформа
кеше өзімнің күні кеше сабағым сол неде мектепте өтті. Сол кезде де осы платформамды мен сабағымда пайдаландым. Яғни мен былай көрем. Бұл платформада айтып кететін болсам, бізде яғни бірінші жаттықтырулар деген яғни бөліміміз бар. Бұл жерде бөлімінде ішіне кіріп жатсыздар ма? Отырып тұру дейді. Мынау енді денеге қатысты жаттығулардың атауы мен өзім бастауыш сыныптарға беретін болғаннан кейін оларға оңай тапсырмаларға яғни жаттығу жасаудың несін таңдап сөйтіп жасақтадым осы платформаны. Отырып тұру, отжимание яғни, сосын планка, секіру, яғни созылу, тепе-теңдік, осының барлығы бізде жаңа бастауыш несіне оқушыларына жасатамыз. Мынаның әрқайсысын ашсаңыз, мына жерде жазылып тұр. Мысалы, мына нені приседаниені 10 рет жасайды, және оның ұпайы жазылып тұр. Осыны 10 рет жасайды. Енді осыны біз қай кезде бағалап нәтижесін көрсететінін айтып кетеміз. Мынау мысалы мен осы нені толық сыныппен, яғни біз неге тұрып, сыныппен толық жасаймыз, қатарда тұрып. Одан кейін көрсетілім деген бөлім бар. Кіріп қарасаңыздар бар. Көрсетілімде жеке-жеке әр баланы мысалы шақырып аламын. Мысалы, Айгүл келе ғой, Мейрамбек келе ғой, сен жасай ғой, мына сен, мысалы, мынаның қайсысын жасағың дейді. Ол айтатын, апай маған деген планка жасаған ұнайды дейді. Сол планкаға оны тұрғызамыз. Бұл планка 30 секунд жасау керек. Оған берілетін ұпай 60 ұпай беріледі. Солай енді, және бұның ішінде бір ерекшелігі ойындар деген бөліміне кіріп қарасаңыздар болады. Ойындарды қай кезде қолданамын? Ойындарды сабақ басталып, баланы сапқа тұрғызып, яғни біз жаңағы неге тұрғызғаннан кейін, сәлемдесіп ұйымдастыру бөлімімізден кейін ары қарай мен баланың зейінін шоғырландырып, өзіме қаратып алу үшін жаңағы осы ойындар бөлімін, яғни логикалық ойындарға не беремін. Мынау логикаларды, мысалы, жаттығуды есте сақтау жаттығуын басып қарасаңыздар болады. Ол жерде сәйкестендіреді, яғни суреттерді бала бірінші ашықтар, ұяшықта қарайды. Қайсысы қай жерде жасырынған есте сақтау. Яғни біз дене сабағында тек қана дене бітімін ғана жаңағы шымылдандырып қоймай, өзімнің бір не жобамның ретінде логикалық жаттығуларға да мен көңіл беремін. Себебі біздің миымыз оң және сол мидың несімен орналасқан ғой биологиялық тұрғыда. Сол себептен бізде көп жағдайда оң жағымыз дамиды да, сол жағымыз кей кезде дамымай жатады. Кей кезде керісінше біреуде сол жағы жақсы дамыса, керісінше оң жағы дамайды. Ал оның барлығы бізде қатар даму керек. Екеуі бірге жұмыс жасау керек. Сол кезде адамның ойлау қабілеті де барлығы күшті неде болады жаңағы. Соған мен мына кішкентай өзім сыныптарға беретін болғаннан кейін, оларға осы логикалық тапсырмаларды да дене шынықтыру сабағында яғни жасатамын. Мысалы, жасап көретін болсақ, оң иығымызды алға айналдырып, сол иықты артқа айналдырыңыздар дегенде жаттығуды жасатамын кезекте түрде. Оны көп адамдар жасай алмайды. Мысалы, балалар басында қиналды, жасай алмайды. Оң иықты өздеріңізде жасап көрсеңіздер болады қазір. Оң иығымызды алға айналдырамыз, сол иықты артқа айналдырамыз, мысалы, да? Осы бір уақытта екеуі қатар жасау, кей адамдар қиналады. Жоқ, оң иықты алға айналдырамыз, сол иықты артқа айналдырамыз. Екеуін бір мезетте жасаймыз, қараңыздар. Бұны көрдіңіздер ме? Яғни осы бұл біздің мына мойын бұлшықеттерімізге жаңа арқа жауырынның қозғалу жақсы қалмау есіне, яғни жақсы әсер ететін жаттығулар. Нейрожаттығулар, есте сақтау қабілеті, сол жаттығуларды да мен осының ішіне қосып отырамын. Сонымен бірге талдау нәтижесіне қарасаңыздар, талдау нәтижесін ашып қараңыздар. Талдау нәтижесінде жаңағы мына жерде бала жасады ғой көрсетілімде. Мысалы, Айгүл жасады, мен бұл жерге Айгүлді жазамын. Айгүл мысалы не жасады? Созылу жасады, созылуда неше жаңағы несі жасады, соны мына жерге санын жазамын. Мысалы, 10 рет неседі ма, 10 секунд жасады ма, 5 секунд жасады ма деген. Ал бұл платформа өзі есептеп маған мынандай нәтижесін шығарып береді. Нәтижелер бөліміне кіріп қарасаңыздар, әр оқушы, мына оқушы Мансур деп тұр ғой. Сол яғни балалардың жасаған нәтижесі шығады. Айтқандай балды өздері біліп кетеді. Мен бүгін денеден мысалы 30 бал алдым, мен 100 бал алдым, мен 80 бал алдым. Бір-бірінің арасында өздері жаңағы жаттығуды жасауға қызығушылығы дамиды. Сондай яғни бізде осы мына сабақтың үстінде қолданып жасатып жатқан кездерін бастаушыларға айттым, осы алып келерге. Сол кездегі
мына балаларда яғни жасап жатқан сәттерінен үзінді суреттеулер. Иә, iRepeat платформасы бұл ұсынамын, яғни бұл тек платформа сайт емес, бұл дене шынықтыру сабақтарына жаңа деңгейге көтеретін цифрлық шешім деп айтуыма болады. Назарларыңызға рахмет. Бұны енді қалай жасадыңыз десеңіз, канваны бәріміз білеміз, оның жерде көрсетіп жатпай ақ қояйын. Канваның ішіне кіреміз де өзімізге керекті жаңағыдай фонымызды, керекті жаңағы несін, жаңағы шаблонын таңдап алып, сол жерге жаңағы өзіміз не, бұны тек қана бейнеде емес, барлық пән мұғалімдерде қолдануларыңызға болады, сергіту сәтінде де алуыңызға болады, немесе өзіңіз сабақтарыңызға яғни қолдана беруіңізге болады. Рахмет тыңдағандарыңызға. Жасанды интеллект жасанды интеллект физикалық белсенділікке қызығушылық тартып ала ма? Біз көбіне сөйлеміз ол. Жасанды интеллект күшейіп кетсе, онда адамдардың жалпы сондай неде бар ғой, ойда бар ғой, да? Айтады, адамдардың деген жүректері қозғалып, жүректері қозғалмайды деп, тек қана мысалы, сүйтіп кетеді деген баяғы еді, ал қалай ойлайсыздар сонымен физикалық белсенділікке қызығушылық тартып ала ма? Оны неден көреміз? Өте жақсы платформа мысалында да, иә? Жақсы. Болашақта барлық процесс қаншалық цифрланады деп ойлайсыздар? 85%. Дене шынықтыруды да бағалай береді, да? Пилотқа хабарлар, шүкірді бағалап, келесі жылы бұйырса, жинектеп жатыр. Тек қана не болмайды, ТЖБ болмайды, бірақ ТЖБ бізде болады. Онлайн курстарда сонымен біз түрлі бағыттарда жүргізіледі ғой, да? Бірінші жиын мұғалім алмастырмайды, олар жалпы барлығына ортақ идея, барлық жерде жиын мұғалім алмастырмайды. Алмастырады деп ойлап отырғандар жоқ, алмастыра алмайды. Біздің бірінші баяндаған жерден басқалар бізбейді, жүйелейді, солай еместер, көмектеседі, жүйеге келтіреді. Бұрынғы жүйесі жұмыс жасайтын болса, оны жақсылап жүйелейді екен. Сосын келесі, жеті тағат істейді әркесі. Уақытты, тез-тез кездеген шараның, тәрбиелік шараның, немесе өткізетін жұмыстың бағдарламасын жасай қойуға болады да, шаралардың. Оны пайдалану емес, кейбіреулер ол дұрыс емес деп есептейді, бұлай емес, осы уақытымызды экономдайды. Бұрын мысалы жоба жазу үшін ұзақ ойланатын болсақ, қайтып жазамыз, әдебиеттерді қайдан аламыз дейтін болсақ, қазір жасанды интеллектке дұрыс промпт жазатын болсақ, біз уже өзіміздің жұмысымызды тез-тез ұйымдастырып, жобаны тез жолға қойып бастауымызға болады, да? Сосын жеке шешім қабылдауды дәлелдейді. Дәлелдеп алады. Біз әдебиеттерді таба алмаймыз, қайда қарайтын білмейміз. Кітапханаға баратын болса, сенің неше күнің кетеді кітапханада. Ана кітапты қарайсың, мына кітапты. Ал сен жүйе арқылы мен мына тақырыпқа жазайын деп едім, осыған әдебиеттер беріңізші дейсің да. Біздің Қазақстан, қазақша десең де, орысша десең де, шет тілдерден, мысалы шет елдерден десең де, күшті жауап береді. Және біздің жаңа жұмысымызды тез жүзеге асыруына көмектеседі. Жалпы айтқанда уақытты тиімді пайдалануды. Жақсы. Сонымен әріптестер, енді педагогикалық менеджменттің жаңа формуласы сонымен дерек, талдау, технология, педагогикалық құндылық, сонда бизнесқа жетеміз екен, нәтижеде басқаруға жетеміз екен. Ең бастысы, жүйеге енгізу процесі стратегия, кезең-кезеңмен әдістемелік қолдаумен жүзеге асырылады. Бүгін секция тәжірибе алмасу алаңынан болған жоқ, мектептерде жүйелі өзгерістерге басталатын нүкте болды деп есептейді.
солай ғой, да? Сіздер мектептеріңізге осыны естігендеріңізді жеткізесіздер, болашақта тәжірибелеріңізді қолданасыз. Әдістемелік нелерде жаңағы бірлестіктерде осы тәжірибелерді ұсынады деп есептейміз. Баршаңызға белсенділік пен кәсіби ізденіс тілеймін. Енді мынандай бір сұрақ бар. Жаңа мына күннің тақырыбы қысқы ой, соған байланысты дайындап көріп точно қоса алмайтын болдым. Онда әріптестер, осымен бүгінгі секция жұмысы аяқталды. Ал енді қалай ойлайсыздар, осы секциялық жұмыстың нәтижесінде нені енгізуге дайынсыңыз, қандай кедергі бар, қандай сұрақ ашық қалып қойды, түсінбей қалған сұрақтарыңыз болды ма? Осы сұрақтарға жауап беріп, әр қатардан бір адам сөйлей қойсыншы. Кім сөйлейді? Нені енгізуге дайынсыңыз? Біз міне басшылардың қолдануы жөнінде пән мұғалімдерінің жаңағы біздің қолданбалы пәндерде қолдану туралы айттық қой, жиды. Енді осы жөнінде кәне бір қорытынды жасап жіберейік. Нені енгізуге болады, қандай кедергі бар, сол жаңалықты енгізуге болсын, қандай сұрақ түсінбей қалдыңыз. Өзіңіз таныстырып жібере қойыңыз. Так, нені қолданасыз, нені енгізуге дайынсыз, мен мынаны енгізуге дайынмын деп айта алатын. Осы сондай дәрежеде тәжірибе жинақтадыңыз, иә? Алдында да ағайын үлкен бизнес өтті, кемдік әріптестеріміз болды, әржанастық деген мына жерде көп нәрсені өте мына жер барлығы да өте құнды, қазақ тілі мұғалімдеріне қажетті нәрсені барлығында мен шалым ерекше түсініп алып отырдым. Әріптестермен көрсету, қазақ тілі мұғалімі өте пайдалануға тырысамын, сіздермен бөлісеміз, деген ойлаймыз. Мына жерде жаңа дене сабағынан деген мүшеге бөлісіп өтемін, бізде жақында эстетикалық апталық болды. Бірінші сыныпқа сабақ беретін жаңа жас маман ашық сабақ өткізген, өзімізде жүргізілді да, бірінші сыныпқа ашық сабақ. Сосын жаңағы айтқандай жүзіне интернеттен тақтан әкеліп тұрды. Сабағын мына жерде жіберген, өзімнің пәнге байланысты жұмысына байланысты айтып, былай деген сабақ сіздерді неге ортасын айтып, қозғалмалы ойындар әсер жайлы ой деген сыныпты тақырыбы деген, үшінші сағатта не болды? Неге байланысты. Бұл сабақ өте жақсы өткізді, балалар жақсы қатысты, мана мұғалім интернеттен тақтан әкеліп қойды, жақсы айтқандай тақтадан қозғалу анелады, ережемен жаңағы дене жаттығуын көрсетіп тұр, бала өте жақсы орындап шықты да. Себебі бірінші сыныптар тақтадан да көрсететін еді. Содан кейін манағы ақсүйектің несін жасапты, жаңашылдықты жасаған, манағы сұрақтар арқылы, жаттығулар жасау арқылы бала жауап берді. Айтқанда логикалық жауабы, тегін қозғалыстар, сосын мұғалімнің айтқандай бағалаулар, медал тағып мына жерде. Медалдар жасап әкелген, ашықта сөйледі. Сабақ деген сол ойымыздағыдан керемет жақсы жаңағы риза болдық та, көрмеген мұғалімдер өздерінің не бар, қазір пайда болдық та ма, ортақ чатқа салып,
сосын мен сияқты жаңағы дене сабағында болады деп ол айтып жатырмыз да, жаңағы сіз айтып жатқан одан да жоғары екен, оны да жеткізуге тырысамын, мен жаңағы сурет барлығында неғылдым. Енді шынында жаңағы қысқа мерзімді жоспар бекіткенде дене пәні мұғалімдер айтады, сіздер жеке қысқая қойыңыздар. Себебі ешкім жоқ қой бізде деп айтып жатырмыз. Егер қосыңдаршы керек жағдайда сіздің қимылыңызға асып келіп, әлі оны қысымды алғалы қоса беруге түсіндіреміз де, сіздер жастар болғасын не қылады, сондай дейтін жағдай кездеседі ғой. Сондықтан өте жақсы, барлығы сосын мына жерде барынша қысқа мерзімді жұмыстар барлығымызда да жаңағы мұғалім айтты ғой, жаңа қағазды шынымен экономдау, уақытты да экономдау, шынымен жұмыс жасап жатырмыз, басқа саммитте қысқа мерзімді жоспар әкелуге, онымен бекіту келсе, мұғалім 30-40 кетсе, тағы оны айтып қойғансыздар, аяқ астынан зерттеу кіріп келеді, тексеру уақытта кіріп ол кезде мұғалімде өзімізде жаңағы жоқ деген нәрсені алынып болмау керек қой. Сондықтан да электронды жіберетін деген жаңа бәрімізде болады, мұғалім көрсетті. Осы проблемаларды осы ортақ қалауы шешіліп берсе, өте жақсы болады. Тамаша. Рахмет. Сонымен неге ана тексеріс келгенде жаңағы әріптесім айтып жатыр ғой, менде оңай жоқ, бірақ жаңағы дегеніме жаңағы қағаз болу керек деп айтты. Енді заңдылықта жағдайда мұғалім сұраған екі құжат бар бізде. Білеміз да бәріміз қазір жүргізген енді аманжолда қазақтың мақалы бар ғой, енді біз ішкі жаңағы немізде осындай онлайнмен жаңағы жұмыс жасай келсек те, бірақ тексеріс келген кезде енді қағаз түрінде шарт бер деп жатса, енді ол шарт болуымыз керек қой негізінде. Менде де дәл осылай мұғалім осылай келді да, тексеріп барады ғой, маған келіп дәлелді атайтын қалай былай аймаған былай деген жоқты. Мен жарайды деп былай сізді болса қойдыған ер адамдар кішкене неге болады ғой, осы де дұрыс шығады. Бірақ дегенде мен жаңа сіз айтқандай өлең да мұғалімге сол жағында сүйенеді да келген тексеріс, мен өзіме де қанша тексеріс келіп жатыр ғой, сентябрь басталғаннан тексеріс, әлі тексеріс болып жатыр, мен көрсе тағы тексеріс келеді. Сол тексерістердің барлығында жаңағыдай олар заңдарымен да көрсетеді. Дұрыстың кез келген ұйымдастырылатын жұмыс нормативтік құқықты басшылыққа алу керек. Сондықтан заңды жақсы білуіміз керек. Біз бұрын сабақты өткізіп жатамыз да, ол ғана заңнан шығып жатқан зат екенін білмейді да. Ал және осы біздің Маңғыстау облысы мына тест тапсырған кезде көбінесе нормативтік құжаттар жөнінен білімі төмен деп айтып жатыр да. Сосын жалпы мұғалімдерде нормативтік құқық актілер жөнінде аз біледі деп осыған байланысты біздің Маңғыстау облысында бір семинар өткіздік. Жақсы әріптестер, сонымен біз бүгін жасанды интеллект туралы айттық, автоматтандыру туралы айттық, басқару туралы айттық. Шын мәнінде біз технология туралы емес, жауапкершілік туралы сөйлестік. Білім беру ұйымын басқару бұл процесті ұйымдастыру емес, бұл болашақты қалыптастыру, солай емес па? Алдымыздағы болашақ бол, болашақ мамандар балаларымызда. Жасанды интеллект жай ғана құрал. Ал құралды қалай қолдану, ол біздің кәсіби мәдениетімізге байланысты. Егер біз жиді уақытты үнемдеу үшін ғана қолдансақ, онда ол жай көмекші болады. Ал егер біз сапаны арттыру үшін қолдансақ, ол стратегиялық құралға айналады. Ал егер біз адамды дамыту үшін қолдансақ, ол трансформация жасайды. Яғни баланы жетістікке жеткізеді, өзгертеді, бұрынғысынан үлкен биікке шығарады. Болашақ технологияға тиесілі емес, болашақ саналы басқарады, басшыларға тиесілі. Бүгінгі форумнан өзіңізге бір ғана сұрақ қойыңыз. Мен басқаруды өзгертуге дайынмын ба? Мен мектепте өзгеріске дайынмын ба? Деген сұрақ қояйық. Егер дайын болсақ, ешқандай жай бізге кедергі бола алмайды. Серіктес болады. Баршаңызға кәсіби батылдық, стратегиялық ойлау, үздіксіз даму тілеймін. Осымен бүгін енді бағағы нелер аяқтау болады ғой. Аяқтау рәсімі болады.